Ал Түркиядағы сайлау учаскелері Қазақстан Республикасы президентінің сайлауына соңғы дайындық жұмыстарын пысықтап алғашқы сайлаушыларын қабылдауға әзір. Түркиядағы елшілік таратқан мәлімет бойынша маңызы зор саяси науқанға қатысуға 1618 қазақстандық тіркелген. Анкара, Ыстамбұл және Анталия қалаларындағы үш сайлау учаскесі де президент сайлауына толығымен дайын. Дауыс беруге арналған жәшіктер орнатылып, орталық сайлау комиссиясы әзірлеген әрбір үміткердің ақпараттық парақшалары ілінген. Ыстамбұлдағы сайлаушылардың дені жоғары оқу орнының студенттері мен жұмыс бабымен жүрген қазақстандықтар. Сондай-ақ бүгін сайлау учаскелерінде қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Санаулы минуттардан соң Түркиядағы сайлау учаскелері ашылуы тиіс. 205-ші сайлау учаскесі Қазақстан Республикасының Ыстамбұл қаласындағы бас консулдығының ғимаратында орналасқан. Біздің учаске бойынша сайлау тізіміне сәйкес 699 Қазақстан Республикасының азаматы сайлауға қатысуда. Сонымен қоса Измир және Бурса қалаларына екі жылжымалы сайлау жәшіктері барады. Сайлау учаскелері керекті тиісті шаралармен жабдықталды.